Кішкентай Кенгі сирек кездесетін ауытқушылықпен дүниеге келеді. Оның алдыңғы аяқтары өте әлсіз болыпты, мысықтың өз салмағын ұстауға. Сондықтан да егелері оны эвтаназия арқылы оны өлтіру ең дұрыс шешім болады деп шешеді. Бірақ тағдырдың мысыққа деген басқа жоспарлары бар екен. Осылай егелері мысықты клиникаға алып келгенде, қызметкерлердің бірі оны эвтаназияға дайындамай, жай ғана өзіне алып алады. Ол мысықты тірі алып қалу үшін мысыққа баспана беретін орталықпен байланысқа шығады. Осылай еріктілері Кенгуді өз орталықтарына алады. Өкініштісі, оған тексеріс жүргізген ветеринарлар мысықтың ауруын емдеу мүмкін емес екенін анықтайды. Бірақ соған қарамастан мұндай мысықтарға жақсы қарайтын болса, олар ұзақ өмір сүреді екен. Мейірімді Джой есімді әйел осы мысық туралы біліп, отбасымен ақылдасып мысықты өз үйлеріне алу туралы шешім қабылдайды. Кенге өзінің жаңа үйінде Джойстың екі басқа мысығымен танысады. Кенге онда өзін жайлы сезініп тез арада өсіп кетеді. Бірнеше уақыттан кейін Джойстың үйінде тағы бірнеше кішкентай мысық пайда болады. Таңғаларлығы, Кенге оларды өз балаларындай қарай бастайды. Бірнеше уақыт алдын әйел тағы да кішкентай мысықты асырап алады. Кенге секілді ауытқушылығы бар. Бұл ерекше әрі сүйкімді мысық ауытқушылықпен туылған мысықтарда толыққанды өмір сүре алатынын дәлелдеді. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған оқиғалар.